Баршаңызға қайырлы күн, достар. Сіздермен мен Саяна. Бүгін үй жағдайында өз қолымызбен өте жұмсақ, өте дәмді күлше нандар жасайтын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен ашытқымызды жасап аламыз. Ол үшін жылы суымызға қантымызды, тұзымызды, ашытқымызды және үш қасық ұнымызды қосып, барлығын араластырып, жылы жерге бетін жауып, 15 минутқа қойып қоямыз. 15 минуттан соң көтерілген ашытқымызға сұйық майымызды құйып, ұнымызды салып, қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Менде барлығы 430 грамм ұн кетті, сіздерде сәл көбірек немесе азырақ кетуі мүмкін. Себебі әр ұн әртүрлі болады, қамырымызды илегеннен кейін 1 сағатқа бетін жауып жылы жерге қоямыз. 1 сағаттан кейін қамырымыз көтеріледі, көтерілген қамырымызды қолымызды майлап алып, теңдей 8 бөлікке дөңгелетіп бөлетін боламыз. Менде шамамен әр дөңгелек 105 граммнан шықты. Енді осы дөңгелектерімізді қолымыздың көмегімен видеодағындай күлше нанның, яғни лепешканың формасын келтіріп, жасап шығамыз. Формаға келтіріп алған күлше нандарымыздың ортасын осылай шанышқымен тескілеп шығамыз. Бетіне жұмыртқаның сарысымен бір қасық сүтті араластырып, беттеріне жағамыз. Және ортасына күнжіт сеуіп шықсаңыз болады. 180 градус қызып тұрған пеште 20 минут пісіріп аламыз. Біздің күлше нандарымыз өте бір сондай жұп-жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Каналыма тіркеліп, пікір жасып, лайк басуды да ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын!